Украина әскері жоспарлы шабуылға кіріскен. Текетірес екі жағына да оңайға соғып жатпағаны рас. Дегенмен таратылып жатқан ақпараттар Украина тарабының іске мықтап кіріскенін айтады. Басқасында жүрмегендіктен бұл соғысқа нақты баға бере алмасымыз түсінікті. Ресей насихатшылары мен бұқаралық ақпарат құралдарының айтатыны бір басқа, ал Украинаның ақпарат көздерінің айтатыны бір басқа болып келеді. Хабарлардың дені Украина шабуылының екпіні қатты болып тұрған білдіруде. Әрине, ту сыртынан жау шапқанда атқа қонған әскердің ел мен жер қорғағаны жөн ақ. Ұзамай орыс әскері сыр беріп қалады деп сәуегейлік етіп жатқан сарапшы көп. Кім білсін, орыстарда адам жиып майдан даласына сарбазды орманша қаптатуға жанталасып бағуда. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламаса. Соғыстың зардабын әсіресе екі тараптың да жас балалары көріп отыр деп қараған дұрыс. Жаңа оқу жылы басталып жатыр. Сондықтан біздің бұл жолғы әңгімемізге Украинадағы және Ресейдегі мектеп жайы арқау болмақ. Қаншалықты сұрапыл соғыс жүріп, қалалар мен елді мекендер қирап жатқанымен, Украина үшін мектептердің жұмыс істеп тұруы аса маңызды екені елдің басшылығы тарапынан айтылды. Дұрыс-ақ, бірақ талай жерде мектеп қираған, елдің біраз бөлігі бос кеткен. Сонда да оқу білім керек, оны тоқтатуға болмайды. Украинада Ресей әскерінің атқылауынан қираған мектеп ғимараттары қыркүйектің қарсаңында жөндеуден өткізілді. Есеп бойынша 6 миллион бала мектепке барды. Мектеп жұмысын тоқтатпауға Украина үкіметі басымдық беретіні айтылды. Украина мектептерінде балаларға бүгінгі соғыс жайлы деректер молынан жеткізіледі. Ресей әскері басқыншы, Украин ұлтын жою мақсатында соғыс ашқан терроршы деп оқытылады. Орыс тіл деген пән болмаса керек. Ал тарих сабағына жаңа бағдарламалар енгізіліп, бұрынғы материалдар едәуір өзгеріске ұшыраған. Бүгінгі соғыс Украина мектептерінің тарих пәніне елді басқыншылардан азат ету соғысы ретінде ендірілген. Тарих пәні қираған қалалар, қырылған бейбіт тұрғындар жайлы деректерге, әскердің ерлік жолына толы. Украина білім және ғылым министрлігінің мәліметі бойынша соғыс басталғалы бері 2300 мектеп қанат ракета мен бомбаның астында қалған. Соның 286-сы жермен жексен болған. Бүгінде бәрі қалпына келтіріліп, жаңа оқу жылы өз жолымен бастау алды. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша, соғыс жүріп жатқан 6 айдың ішінде Украинада 350 бала қаза болды, 586 бала жарақаттанды. Өкінішке қарай, соғыс кезінде Украинадан 7000-дай бала Ресей жеріне күштеп әкетілген. Үлкен жұмыстың нәтижесінде соның 50-ін ғана қайтарудың сәті түсіпті. Қалған балаларды Ресейдің әр губерниясына, тіпті Сібірдегі аймақтарға бөліп тастаған деген ақпарат бар. Ресей тарапы ол балалардың еліне қайтарылмауына күш салатын көрінеді. Осы 7000-дай бала Украинадағы өз мектептеріне бара алмас. Ресей мектептеріне барды деген деректе кездеспейді. Күштеп әкетілген балалардың көпшілігі ата-анасынан адасып қалғандар немесе ата-анасы қаза болғандар. Ата-аналарымен бірге әкетілгендері де көп. Қалалар мен селоларды атқылаған сәттерде бейбіт тұрғындар қырылды. Балалардың біраз бөлігі орыс әскерінің қолына түсті. Әкетілген балалардың арасында ресейлік отбасыларға берілгендері де бар деседі. Олар өсе келе Ресейдің азаматтығын алады. Кәмелет жасына жетіп қалғандардың алғашқыларына өткен шілде айында Ресейдің төлқұжаты беріліпті. Украина билігі Ресейдің балаларды алып кетуін геноцид деп танып отыр. Ал енді Ресейде де мектептер жаңа оқу жылын бастады. Ол жақта мектеп бағдарламаларына жаңа сынып сағаттары енгізіліп жатыр. Сынып сағаттарының балаларға берер материалдары Украинамен арадағы соғыс тақырыбына құралған. Соғысты арнайы әскери операция деп атап, балаларға Ресейдің ісін оң деп түсіндіреді. Насихатталған орыс сарбаздары оқушыларға отқа салса күймейтін, суға салса батпайтын қаһарман етіп дәріптеледі. Арнайы операцияның батыры туралы айтқанда, мысалы, бір капитан Украин ұлтшылдарын қырып жойып, тірі қалғандарын миналанған алқапқа тықсырады да түгел тұтқындап алады. Осы сияқты қиялдағы оқиғалармен балалардың санасы семіріп жатыр. Жалпы, орыстың бет алысын хақ жол, туралық жол деп, ал украиндықтарды ұлтшыл, қарақшы, орыстың жауы деп сендіреді. Әрбір сынып сағаты Ресей туын желбіретіп көтерумен ашылады екен. Ресей балалардың санасына әскери операция деп құя отырып, орыс сарбаздары
жауынгерлері мен офицерлерін ер етіп таныстырады. Ресейдің насихаты мен идеологиясы осылайша балалардың санасында жаулап жатыр. Жас балаларға арнайы операцияның не үшін керек екенін түсіндіреді. Батыстың санкциялары Ресей экономикасын құлатпай, керісінше дамыта түседі деп оқытылады. Ресей мектептерінің алаңдарына апта сайын ту тігілетін міндетті тәртіп енгізілді. Мұндай рәсімнің стандартын оқу-ағарту министрі Сергей Кравцов қол қойып бекіткен. Тігілген тудың астында балалар сап түзеп, Ресейдің гимнін орындайды. Мұндай рәсімге тек сабақта да, спортта да, қоғамдық жұмыста да жетістіктерге жеткен белсенді оқушылар ғана қатыстырылады екен. Қырым жайлы сынып сағаттарда енгізілген. Әрине, балаларға Қырым орыстың төл атам екені деп түсіндіріледі. Апта сайын өткізілетін сынып сағаттарының тақырыптарының әрбірін оқу-ағарту министрлігі шегелеп бекітіп берген. Арнайы операция Қырым тағы басқа сынып сағаттары 5-ші сыныптан жоғары қарай оқытылса, төменгі сыныптардың апта сайынғы сынып сағаттары Ресейдің жер суына, отан ұғымына негізделген әндер мен ойындарға құрылған. Ресей мектептеріндегі бұл жаңа үрдіс жалғаса беретін көрінеді. Ал пионердің 100 жылдығына қарай Ресейде балалардың ұйымы құрылатын көрінеді. Оған 18 миллион бала мүше болады деп отыр. Иә, мұндай насихат сабақтарын ұнатпай жатқан мұғалімдер мен қоғам белсенділері де жоқ емес. Олардың үні әр жер әр жерде шығып та жатыр. Белсенділер білім туралы заң бойынша мектептерде саяси үгіт жүргізуге тыйым салынғанын алға тартуда. Әрине, бұл соғыстың балаларды айналып өтпегені өкінішті. Украинаның балалары жетім қалып, мыңдағаны босқынға айналып, мыңдағаны Ресей асырылып, жүздегені қаза болып жатқаны қандай қиын ахуал. Ал Ресей балаларда зардап шегіп отыр. Оларға саяси үгіт-насихат жүргізілуінің өзі қиянат жасау. Себебі сана сезіміне әсер етеді. Табиғаттың берген болмысын бұра тартып өзгеріске ұшыратады. Әңгімеміздің басында соғыс зардабын әсіресе екі тараптың балалары көруде дегеніміздің мәні осында. Әрине, үлкен қасірет. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламаса.